Жыл басынан облыста 74 қылмыс, оның ішінде 66 жемқорлық фактісі тіркелді. Мемлекеттік органдардың 8 басшысы пара алды деген күдікпен ұсталды. Шығын соммасы 420 миллион теңге. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомство 9 айдың қорытындысын жариялады. Тақырыпты әріптесім жалғастырсын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департаменті биыл шағын және орта бизнеске заңсыз араласудың 6 фактісін тіркеді. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлық үшін 18 адам сотталды. Оның ішінде 5-еуі бас бостандығынан айырылды. Біреуіне шектеу шарасы, 12-сі айыппұл төлейтін болды. 22 сентября приговором Петропавловск городского суда. 2021 жылдың 22 қыркүйегінде Петропавл қалалық сотының үкімімен 7 жылға бас бостандығынан айыру туралы Солтүстік Қазақстан облысы әкімі аппаратының шаруашылық басқармасы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің басшысы Жұмабаев сотталды. Осы күнмен оның орынбасары Сағдиев 3 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Жұмабаев пен Сағдиев жылу жүйесін жөндеу бойынша мемлекеттік сатып алудың жалған шарттарын жасау жолымен 5 миллион теңге соммасында бюджет қаражатын жымқырды деп күдіктелді. Сонымен қатар Жұмабаевтың мемлекеттік сатып алу шарттарын кедергісіз жасағаны үшін үш кәсіпкерлік субъектісінен жалпы соммасы 1 миллион теңге пара алғаны дәлелденді. Ведомство өкілі денсаулық сақтау басқармасының басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізу фактісіне де тоқталды. Спорт басқармасы және денсаулық басқармасының басшыларына қатысты қылмыстық істер сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде, оны растаймыз. Бірақ та қосымша ақпарат жаңағы тергеудің мүддесіне сәйкес, сонымен қатар осы қылмыстық процесті кодексінің 201 бабына сәйкес біз толыққанды жария ете алмаймыз, және де бізге оған рұқсат етілмеген. Сыбайлас жемқорлықпен күресудің ең тиімді әдісі жемқорлық әрекеттер туралы хабардар ететін азаматтарды сыйақымен ынталандыру. Департаментте осындай хабарлама үшін 5 адамға жалпы соммасы 1 миллион теңгеден астам сыйақы берілген. Жанғота Естайқызы, Наталья Итова, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.